Тым ерекше басталған 4-90. Қашықтықта отырып, білім алу әрине бейімделуді қажет етеді. Жаңа форматта атана мен оқушы үшін жеңіл болмасы анық. Дегенмен, ұстаздар қауымы қолдан келген көмекті көрсетіп бағуда. Бүгін қаншама жүздеген оқушы үшін таңы ерекше атты. Олар үшін 4-90 телеарна алдында басталды. Балапан арнасының көрермендеріне ендігі қойлар талап ертегіне мультфильм көру емес, білімге ден қою. Бұл да қиындықтан шығудың өзіндік бір жолы. Қазіргі таңында еліміздің шалғай аудандарында орналасқан 20 мыңнан астам оқушы интернетке қол жеткізе алмай отыр. Білім министрлігінің мәліметінше мұндай жағдайда балалар теледидар арқылы оқитын болады. Бейне сабақтар еларна және балапан арналарында көрсетіледі. Бастауыр сынып оқушылар үшін 10 минуттан, үлкендер үшін 15 минуттан. Сабақтың қалған бөлігі өзін өзі дайындау, алайда мұғалімдер оқушылармен байланыста болуы тиіс. Онлайн режимде интернет сапасының кесірінен өз қиындықтарын туындатты. Білім саласының қызметкерлері осыған орай ата-аналардың бұл ескертпелерін ескере отырып, сабақтың көп бөлігін WhatsApp желісіне аударған болатын. Балалардың ыңғайы үшін барлық жағдай жасалуда. 208 қала мектептері 155 мың оқушы құрайды, және 298 ауылдық мектептердің 168-і 38519 оқушысы қашықтықтан оқиды. 4-90 басталмас бұрын ата-аналардың барлығынан балаларын қашықтықтан оқыту үшін қандай компьютерлік техникасы бар немесе жоқ екенін білу үшін өтініштер жинаған болатын. Және бүгінгі күні білім беру бөлімінде техниканы тек әлеуметтік қорғалмаған отбасыдан шыққан, мәртебесі ресми түрде расталған балалар ғана алатыны мәлімделді. Және айта кетер жайт, бұл құрылғылардың барлығы тек уақытша пайдалануға беріледі. Оқу жылы аяқталғаннан кейін бұл барлық техника білім ошақтарына қайта тапсырылуы тиіс. Халықтың әлеуметтік осал топтарына жататын және көп балалы отбасыларының балаларына ерекше көңіл бөлінеді. Бүгінгі таңда мектептерде осы санаттағы 36 мыңнан астам бала оқиды. Оның ішінде 28720 бала қажетті құрал жабдықтармен қамтамасыз етілген. Если какие-то в процессе, допустим, презентации будут возникать вопросы, сразу задавайте. Бекежан Ардағұлы, Ирина Нинашева, Равиль Валеев, 5-арна.